күндізгі екілер шамасында Шымкентте Өтегенов көшесі мен Рысқұлов даңғылының қиылысында жол көлік оқиғасы тіркелді. Онда Toyota Camry көлігі мен Kia көліктері соқтығысқан. Kia Рысқұлов бойымен жүріп келсе, Toyota Өтегенов көшесінен шыққан екен. Kia көлігінің жүргізушісі айтқандай, соқтығысу бағдаршамның түсі ауысқан уақытта болған екен. Самал базар жақтан келе жатқанмын. Өтегеновпен шығып қалдым. Сенмен жасылда келе жатқанмын. Қай машина егесіз? Кияның егесі. Сіз көп кеге баттыңыз ол жерде? Көге, көп кеге. Анау сіз тұрасыз. Қатты соққыдан Кия автокөлігі жолдың жиегіне жаяу жүргіншілер жақын жерге келіп тоқтаған екен. Абыройға орай онда ешкім болған жоқ, және де ешкім зардап шеккен жоқ. Екі көлікке де едәуір материалдық шығын келтірілген. Қазіргі таңда полиция қызметкерлері соққының орнағанын мән жайын анықтауда. Шымкенттің полицейлері букмекерлік кеңсені тонаған күдіктіні қолға түсірді. Тонау туралы шағым 8 маусым күні Абай полиция бөліміне түскен. Белгілі болғандай, түнгі 12:30 шамасында белгісіз азаматтар букмекерлік кеңсеге баса көктеп кіріп, қарумен қорқытып, 100 000 теңге шамасында ақшаны жымқырған екен. Полицейлердің тобы оқиға болған орның аумағын шарлап шығып, күдікті азаматты қолға түсірді. В ходе прочёсывания района сотрудниками дорожно-патрульной службы был задержан. Арнайы аралау барысында Арыс қаласының тумасы 1996 жылғы туылған азамат қолға түсті. Оның қалтасында айғақты заттар тәркіленді. Қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізілуде. Белгілі болғандай, ұсталған күдікті осындай секілді қылмыстардың жетеуіне қатысы болу шығы мүмкін. Қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Қазір ұсталған күдіктінің сыбайластары анықтау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар, Шымкент полицейлері көлік ұрлығымен айналысқан 1994 жылы және 1996 жылы туылған екі күдікті азаматты қолға түсірді. Екеуі де жұмыссыз, олар көлікті ұрлап, кілт таңдау арқылы оларды ашқан екен. Жедел іздестіру іс-шараларын жүргізу барысында Абай, Еңбекші, Әл-Фараби полиция бөлімдеріне қатысты 3 автокөлікке қатысты қылмыстық іс қозғалған. Алайда қазіргі таңда осы автокөліктерді заңсыз айдап әкету қылмыстарына қатысты 2 азамат сотталды. Қазіргі таңда Шымкент қаласының Қайтпас елді мекені орталығының тұрғыны 1994 жылы туылған С есімді азамат, Шымкент қаласының Қарабастау елді мекенінің Т есімді азаматтар қазіргі таңда сотталып, тергеу амалдары жүруде. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 203 бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Айғақ заттар ретінде автокөліктерді тіркеліп отыр. Полиция қызметкерлері ескертеді, өз автокөліктеріңіздің терезелерін, есіктерін ешқашанда ашық тастап кетпеңіздер. Сонымен қатар, көліктің кілттерінде көлік ішінде қалдырмаңыздар. Және де бағалы заттарыңызды көлік ішінде қалдыруға болмайды. Өз көліктеріңізді тек қана арнайы тұрақтарда тастауға болады, немесе дабыл жүйесінің жақсы нұсқасын қондыру керек.